Эстрадага жаңадан келип жаткан кезде сахнага кейде бир концерттердин тизимден түсүп калган сәттер өтө көп болгон. Ол бәринин басынан өтөт. Иә, мисалы, казыркы таңда биздин елимизде не көп сахна көп, ар ким жеке өзүнүн сахнасы бар, мисалы, YouTube деген десек те болот, иә. Әлеуметтік желісі бар дегенде. Онда проблема жок шо, қазір әншілер шығармай қоюшу. Қазір қалай ойлайсыз, сахнаға қарайсыз ғой. Біздің қазір қазақтың сахнасына қарасаңыз, өте бір ойдан шығатын сахнадағы өнерпаздар ма, әлде бәрі жүр ма сахнада қазір? Бүгінгі күні сапырылысып кетті. Бүгінгі күні сапырылысып кетті. Қазір осы жерде осы менің жаңа басым жұлбаса да айтатыным, мінекей қарап тұрып айтатыным, бүгінгі күні сахна сапырылысып кетті. Бұрын біз сахнаға тай-тай басып келе жатқанда, сахнаның филармонияның әншісі болатын, тойдың әншісі болатын, республикалық сахнаның әншісі болатын. Сен республикалық сахнаға шығу үшін оқисың, тоқисың, айтатының әнің көркемдік кеңестен өтіп, ол ән насихатқа жарай ма, жарамай ма, сол